Сәлем, достар! Сіздермен бүгін эфирде Талбесік бағдарламасы мен. Оны жүргізушісі мен, Талғат Абдымұхамед пен. Және Айжан Базарбекова. Біз бүгін құш құмыра жасайтын үйірмедеміз. Айжан, білесің бе, мен осы өнермен бұрыннан танысқым келді. Бүгін тіпті оның сәті де түсіп тұрғандай. Иә, Димаш, дұрыс айтасың. Бұл өнер маған да қызық. Тіпті денсаулыққа да пайдалы. Құмыра жасау онкологиялық дертке шалдыққан балаларға қол моторикасы мен ойлауды дамытуға пайдасы бар. Ендеше дәл қазір осы үйірменің жетекшісімен Ержан Мусиповпен жақынырақ танысып, сұхбаттасайық. Ал ендеше кеттік. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе, Ержан ағай? Сәлеметсіз бе. Сізге бірінші сұрақ қойсақ. Дай беріңіздер. Сіз өзіңіздің жас мүсіншілеріңізді дайдап жатқаныңызға неше уақыт болды? Жалпы мен мүсіншілікпен, құмырашылықпен айналысып жатқаныма 7 жыл болды. Бірақ осы мекемеде 2 жыл уақыт болды. Ал бір құмыраны жасау үшін қанша уақыт кетеді? Бір құмыраны толықтай жасап шығу үшін бір сабақтың көлемі кетеді, бір 40 минуттай. Бірақ оны толықтай кептіру керек ары қарай. Одан кейін оны күйдіру керек. Жалпы айтқанда бір апта уақыт кетеді. Сабақ барысы қалай өтеді? Сабақ барысы біз ең алдымен сабаққа келгенде балшықты дайындап алу керекпіз. Ол үшін біз тақтайшаларды дайындаймыз, үстелдің үстіне қоямыз, алған балшықты жақсылап тұрып елейміз. Елеген кезде ішіндегі бүкіл ауа көпіршіктерін шығару керек. Ең бірінші мақсатымыз сол. Содан кейін біз осы топ екіге бөлінеді: бастауыш топ және де жалғастырушы топ болып. Жалғастырушы топ осы біздің арнайы электршарықтарға отырады, ал бастауыш топ қолмен жұмыс жасайды. Жгутовый техника деп аталады. Жақсы. Қазіргі уақытқа дейін өзіңіз қанша қыш ыдыс жасадыңыз? Өзіңіз санадыңыз ба? Қанша қыш ыдыс жасағанымды шын айтсам санамаппын. Қыш өнерінің денсаулыққа пайдасы бар екен. Осы жайында айтып өтсеңіз. Иә, әрине, қыш өнері денсаулыққа пайдалы. Ең алдымен ол балалардың осы моторикасын дамытады, қолдың ептілігін дамытады. Балалар жұмыс жасағанда жалпы неше түрлі анатомиялық заттарды жасайды. Мысал ретінде бізде осы кабинетімізде, сыныбымызда екі түрлі үйірме өтеді. Ең біріншісі ол біздің құмырашылық өнері үйірмесі, және де арт-терапия. Сол арт-терапияда бізге неше түрлі диагнозбен балалар келеді. Соған өзіміздің Динара Серікова дейтін мұғаліміміз осы құмырашылық ісін арнайы енгізді. Балаларға осы денсаулығына пайдасы бар деп. Өйткені онда балаға біріншіден қолдың моторикасын дамытады. Балалар осы жұмыс жасаған кезде психологиялық түрде демалады. Өйткені жұмыс жасаған кезде соған кәдімгідей осы барысына адам кіріп кетеді. Уақыт қалай тез өтіп кеткенін білмей қалады. Ойлары бәрі жинақталады. Ал осы құмыра жасаған кезде барлық проблемаларды ұмытып, өнерден ләззат аласың деген рас па? Иә, шынымен жаңа айтып өткенде, осы құмырашылық ісімен айналысып жатқан кезде барлық затты ұмытып қаласың, қалай уақыт тез өтіп кеткенін білмейді қаласың, кей уақытта балаларды да кейде тоқтата алмай қаласың, осы жұмыс барысында кейде кеткілерді келмей қалады кей балалар. Димаш, ендеше бұл қаншалықты рас екенін білу үшін екеуміз құмыр жасап көрейік. Ержан аға, рұқсат етесіз бе? Әрине, жүріңіздер. Енді балалар, қарандар, қазір мен сіздерге көрсетіп алайын, қалай жасау керек екенін. Сосын ары қарай өздерің көресіңдер. Ең алдымен біз балшықты жақсылап илеп аламыз, одан кейін дөңгелек осындай формаға келтіреміз. Ол үшін балшықты жан жағынан бүйтіп жақсылап тұрып ұрып алу керекпіз. Одан кейін бізде мынау электр шарқымыздың ыңғайлап отырып аламыз қасына. Міне, айналдырған кезде ортасы көріне бастайды. Көріндер ба? Сол ортаға дәлдеп осы балшықты бекітеміз. Жан жағынан ұшып кетпес үшін жайып өтеміз. Ары қарай жұмыс жасау үшін міндетті түрде қолды сулау керек. Екі қолды аямай сулаймыз. Содан кейін ең қатты жылдамдыққа қоямыз. Мен мысалға бүйтіп айналып тұрмын. Енді осы құмырашылықтағы ең бірінші этап
бірінші кезен бізде осы балшықты ортаға қою керек. Басқаша айтқанда центровка деп аталады. Ол үшін оң қолды осы тіземізге тіреміз де, кішкене қолмен алға қарай ығыстырамыз. Ал екінші қолмен керісінше артқа қарай тартамыз. Сонда бізде балшық ортаға жылжиды. Осы процесті бірнеше рет қайталаймыз. Сонда біз қысқан кезде артық балшық жоғары қарай ығысады. Сонда бізде осындай конус пайда болады. Біз центровкасын істедік. Енді ары қарай осы конусты төмен қарай түсіреміз. Ол үшін қолдың етіп иілген кезегі осы иілетін жерін етіп қоямыз. Сосын кішкене алға және төмен басамыз. Сонда біздің балшығымыз төмен қарай түседі ақырын. Глинаны балшықты ортаға қойғаннан кейін біз балшықтың ортаңғы нүктесін табамыз. Ол үшін қолымызды тіземізге тіреміз де, бүйтіп саусақпен ортаға қарай жылжимыз. Саусақ тоқтаған кезде төмен қарай басамыз. Төмен қарай бастық, кішкене сол орынға су құямыз және де жалғастырамыз. Тік саусақпен төмен қарай басамыз. Мұнда ең маңыздысы бізде ортасын анықтаған кезде түбіні 2 сантиметрдей балшық қалдыру керек. Өйткені кез келген ыдыстың түбі болады. Егер біз оны қалдырмасақ, түбі болмай қалады. Біз қалдырдық. Ары қарай біз осы балшықты ашу керекпіз. Раскрытие деп аталады. Ол үшін саусағымызды жасаймыз, бүгеміз. Ішіне салып, екі қолмен көмектесіп, асықпай өзімізге тартамыз. Не біз глинаны балшықты бүкілін ашып алдық. Енді біздің ыдыстың қабырғаларын жасау керек. Ол үшін сол қолды ішіне, оң қол сыртында осы саусақтарымыз қарама қайшы бағытта болу керек бір-біріне. Қоямыз. Сәл ғана қысып, жылдамдығын азайтамыз орта шағып. Жоғары қарай артық балшықты ығыстырамыз. Осыны бірнеше рет қайталаймыз. Өзімізге қажетті қалыңдық пайда болғанша. Ерін аға, ал осы өнермен айналысу үшін ең бастысын не білу керек? Ең бастысы мұнда көп практика керек. Әр тайым осын қайта-қайта жасап үйрену керек. Бір реттен ешкімде ешқандай құмыра шықпайды. Расында да Ерін аға айтқандай, бұл бірінші реттен барлығы болмайды. Оны ақырындап процесс арқылы өз құмыраны жасауды үйретуге болады. Мен де бұны жасап көрдім. Бұл өте қызық, бірақ бұған ептілік керек және де қиын жұмақтары бар. Мен бүгін бұл өмірге үйірмеге келдім және менің эмоциялар жақсы сондай. Менде өте көп эмоциялар. Маған ұнады сол лепкасы. Су глинаның жасауынан. Мен өте жылмайыз, потому что я люблю лепить. Достар, мен жанымда 6-сынып оқушысы Таснима.
Сен осы үйірмеге қанша уақыттан бері келіп жүрсің? Үйірмеге мен бір жыл барып жүрмін. Негізі құмыраш сауды мен тез үйренбедім. Мен құмыраны істеуге 3 ай үйреніп жүрдім. Сосын менде жақсы шыға бастады. Жақсы, ендіше сәттілік. Рахмет. Дәл қазір мен қасымда Мадина қыш құмырау жас сауда. Мадина, сен неге осы үйірмеге қызықтың? Мен бала кезімнен осы үйірмеге қатысуға армандадым. Және осы жылдың басында осы үйірмеге жазылып, осындай қыш құмырларды жасап үйренуге тырыстым. Жақсы, онда саған сәттілік. Ержан аға, қызметіңіз табысты, шәкірттеріңіз көп болсын. Рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыздар, тағы да келіңіздер. Рахмет. Айжан, саған бүгінгі күн ұнады ма? Иә, бүгінгі күн маған өте ұнады. Көнеден келе жатқан өнердің куәсі болғаныма қуаныштымын. Иә, сенмен толығымен келісемін. Және де бүгін мен өзімнің сұрақтарымға жауабын тауып, аз болса да осы өнерді меңгердім. Достар, онда бүгінгі бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Сау болыңыздар!